Арыстанды аңдардың патшасы деп атайтынын бәрі біледі. Бірақ ол қалай аңдардың патшасы болды? Ол ең үлкен емес, піл одан әлдеқайда үлкен. Арыстан ең жылдам емес, өйткені гепард ең жылдам. Арыстан ең ақылды емес, шимпанзе тектес, маймыл арыстаннан ақылды. Арыстан ең үлкен де, ең жылдам да, ең ақылды да емес екен. Неге арыстан аңдардың патшасы? Бәрі оның менталитетіне байланысты. Арыстан барып пілді көргенде, ол ойлайды тамақ, ал піл ойлайды қауіп. Бәрі арыстанның менталитетіне байланысты. Біз арыстанның гиеналар тобының алдында ашылықта тұрғанын көргенде, ол ұшуды емес, жекпе-жекті таңдайды. Ол шабуыл жасайды, өйткені ол патша, ал көпшілігі жирен сияқты әрекет етеді. Ал жирен құрбан, ол үнемі қашып кетеді. Қашу режимі сәттілік режимі емес. Қашу режимінде сен аман қаласың, ал аң аулау режимінде мақсатқа жетесің. Сен арыстан режимінде болғанда және отбасың аш болғанда не болады? Сен үйіріңді асырау үшін аңға шығасың, бірақ аңшы болу үшін бір ғана олжа жеткіліксіз. Ең бастысы аңның өзі. Арыстандар аң аулау процесіне қуанады. Олар оны сияқты жақсы көреді. Ал кейбіреулерің тек түпкі мақсатты қалайсыңдар. Процестің өзін ұнатпайсыңдар. Процестен зардап шегесіңдер. Бұл іске ғашық емессіңдер. Ал нағыз аңшының мақсаты олжа емес. Нағыз аңшының мақсаты аң аулау. Арыстандар сол үшін өмір сүреді. Сен нағыз аңшы болсаң, олжаны ұстағанша аң аулайсың. Сен мақсатқа жеткенше тоқтамайсың. Сен бас тартпайсың. Өйткені бұл мағынасы жоқ. Өйткені аң аулау сенің өмірің, ал аңшылықтың нәтижесі сенің жолыңдағы сый. Сен өмір сүріп, марапаттан кейін марапатқа ие боласың. Өйткені сенің өмірің қашу емес, аң аулау. Сен үнемі қашып жүрсең, марапатқа ие болмайсың. Егер сен мұны істеймін десең, солай істе. Өйткені сенің өмір жолың осындай. Сен арыстаныңды босатуың керек. Егер сен ғазал болсаң, табысқа жете алмайсың. Ғазал жеңімпаздардың емес, жеңілгендердің шеберлігіне ие болады. Егер сен спортшы болсаң, оның ішінде арыстан режимі. Егер сен кәсіпкер болсаң, арыстан режимін қос. Егер сіз арықтауға тырыссаңыз, арыстан режимін қосқанда, сен ғазал режимінде маңызды ештеңе істемейсің. Ештеңе. Ғазал режимінде мағыналы және әсерлі ештеңе болмайды. Қашу режимінде, ақтау режимінде, шағымдану режимінде және қорқыныш режимінде ештеңе болмайды. Бұл режимде сені тек сәтсіздік күтіп тұр. Сәттілік тек арыстан режимінде келеді. Сен аң аулауға шыққанда жүгірмейсің.